Бірменді әлеумет. Кеш жарық тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Әсел Акбарова. Және Берік Уәли. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев алдағы парламент мәжілісі мен аймақтардағы мәслихаттар сайлауына қатысты үндеу жариялады. Онда президент барша қазақстандықтарды осынау саяси белеске бейжай қарамай 15 қаңтар күні сайлау учаскелеріне барып, өз таңдауларын жасауға шақырды. Құрметті қазақстандықтар, алдағы сайлау еліміздің дамуы демократиялық құндылықтардың нығаю үшін өте маңызды. Мемлекет сайлаудың ашық, адал, айқын және бәсекелестікпенен өтуіне барлық жағдайды жасап отыр. Оны баршаларыңыз көріп отырсыздар. Электоралдық науқанның барлық кезеңіндегі заңдықтарды сақтау қамтамасыз етілді. Саяси партиялар бұқаралық ақпарат құралдарын тең дәрежеде пайдалана алды. Сайлау процесіне қатысушылардың бәріне сайлаушыларын өздерінің сайлау алды тұғырнамасымен таныстыруға кеңінен мүмкіндік берілді. Қай партияның ел мүддесіне арналған нақты бағдарламасының бар екенін, ал қай партиялардың тек бос сөз, алдау және жала жауымен жүргенін халық нақты көрді. Барды жоқ деп, елге іріткіс салатындарға халық өз әділ бағасын береді деп сенемін. Халықаралық қауымдастық сайлауға зор ықылас танытып отыр. Біздің болашағымыз, бірлігіміз, тұрақтылығымыз өзімізге, әрбіріміздің таңдауымызға байланысты болады. Осыны әркез есте сақтауымыз керек. Уважаемые казахстанцы, 15 января 2012 года состоятся выборы депутатов Мажлиса парламента и маслихатов на местах. Предстоящие выборы имеют важное значение для страны – укрепление демократических ценностей. Государством созданы все условия для проведения открытых, честных, прозрачных и конкурентных выборов. Обеспечено соблюдение законности на всех этапах электоральной кампании. Предоставлен равный доступ политическим партиям к средствам массовой информации. Все участники избирательного процесса имели широчайшие возможности для того, чтобы ознакомить избирателей со своими предвыборными платформами. Наши граждане в то же время увидели, кто есть кто, наблюдая, как выступают наши политики. Оценили, какие партии имеют конкретные программы, какие меры они планируют для их реализации на благо нашего народа. Также они увидели, какие партии заняты пустословием, очернительством, показывая тем самым свое абсолютное непонимание положения дел, свою оторванность от жизненных реалий. Уверен, наш народ, все казахстанцы во всем разберутся и поддержат стабильность, развитие, конкретные дела, направленные на расцвет страны и улучшение жизни народа. Огромный интерес к выборам проявляет международное сообщество. Центр избирком аккредитовано 819 наблюдателей от 8 международных организаций, 29 иностранных государств. Выборы будут освещать 118 представителей иностранных средств массовой информации. В целом, электоральная кампания проходит активно. Вы это сами видите каждый день. Все социологические замеры показывают, что большинство населения страны активно интересуется выборами и готовы принять участие в голосовании. И это не случайно. И эта активность правильная, потому что это прямой результат стабильного развития страны за 20 лет. Мы добились многого. Сегодня ВВП на душу населения составляет более 11 тысяч долларов. По итогам прошлого года экономика выросла с темпами 7,5%. Совокупные международные резервы превысили 75 миллиардов американских долларов. Для чего мы копим эти средства? И эти средства нам понадобятся в случае новых кризисов, катаклизмов, от которых в современном мире никто не может отгородиться. Если случится такие катаклизмы, эти средства необходимы будут, чтобы вовремя платить пенсии пенсионерам, заработные платы тем, кто получает от бюджета деньги.
Вы знаете, что только за три года в два раза выросли у нас заработные платы и пенсии казахстанцев. Динамично модернизируются сферы здравоохранения, образования. Казахстан является активным участником международных процессов. Выборы – это всегда экзамен для любого общества, и мы не исключение. Это период проверки общественных ценностей, сплоченности нации, правильности выбранных решений. Одновременно же это всегда споры, дебаты, жесткая конкуренция. И это нормально. Обычные демократические процессы. Но мы не должны забывать, что выборы – это только определенный этап жизни. Вот сейчас он пройдет и пройдет. Далее перед Казахстаном стоят новые задачи. К сожалению, как всегда честно и прямо, я должен сказать вам, дорогие соотечественники казахстанцы, нас ждут непростые времена. И этот год, и следующий, не знаю, что дальше. Нестабильность мировой экономики, вероятность новой волны кризиса и снижение цен на наш экспорт могут повлиять на экономику Казахстана. Мы к этому готовимся. И не первый год готовимся. Мы преодолели тот кризис, страшный кризис мировой финансовой, который проходил в 2008-2009 году. И несмотря на все эти прогнозы, мы продолжим избранный нами курс на модернизацию страны ради лучшей жизни наших людей. Во-первых, мы наметили осуществить масштабную социальную модернизацию, нацеленную на дальнейшее повышение благосостояния наших граждан. Все наши действия будут конкретизированы в нескольких общенациональных программах. Это «Качество жизни» 2030, «Здоровая нация» 2030, «Информационный Казахстан» 2030. Это совершенно конкретные программы, опять же, обеспеченные средствами, и мы будем работать. Выполнение этих программ обеспечит достойную жизнь нашим людям. Следующее. Будет продолжено дальнейшее индустриально-инновационное развитие страны. Мы расширим производство, внедрим новые наукоемкие технологии, позволяющие конкурировать Казахстану на региональном и мировом уровнях. В полной мере заработают новые отрасли электроники, машиностроения, авиастроения, производство локомотивов, вагонов, стройиндустрии. Мы продолжим нашу работу по оказанию мощной помощи аграрному сектору нашей страны. Мы продолжим развитие перерабатывающих отраслей. Мы уделим огромное внимание развитию животноводства в нашей стране. Создание 2300, как я говорил, фермерских хозяйств, и где будут заняты наши сельскохозяйственные трудящиеся, получат прекрасную работу. Далее мы продолжим политическую модернизацию казахстанского общества. По итогам выборов парламент будет, по крайней мере, двухпартийным. Мы продолжим реформу правоохранительных органов, особенно судебной системы. Будет продолжена бескомпромиссная борьба с коррупцией. Это новый политический этап развития будет нашей страны. Мы будем конструктивно работать со всеми политическими партиями. Мы и далее будем укреплять межнациональное, межконфессиональное согласие. Наше будущее зависит от нас самих, от выбора каждого. Мы об этом должны всегда помнить. Уверен, что казахстанцы 15 января ответственно подойдут к своему гражданскому долгу, придут на избирательные участки и сделают достойный выбор на благо развития и процветания страны. Выбор, который позволит Казахстану стать еще более сильным, стабильным, крепким государством и продолжить свой курс реформ и инноваций. Алдағы мәжіліс пен мәслихат депутаттарының сайлауын 937 шетелдік байқаушы бақылайтыны белгілі. Бүгін Ақордада мемлекет басшысы солардың бірқатар жетекшілерін қабылдап, олармен әңгіме барысында сайлауға әзірлік барысы мен елдегі демократиялық үдерістерді дамыту жайлы сөз болды. Шетелдік байқаушылар миссиялардың басшылары елбасына партиялардың үгіт-насихат жұмыстарына қатысты ой-пікірлерін айтып, сайлаудан жоғары нәтиже күтетіндіктерін жеткізді. Ақордадан тілшіміз Жігер Сәрсенов баяндайды.
Президент шетелдік байқаушылардың ішінде алдымен Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы парламенттік ассамблеясы миссиясының басшысы Жоао Саурешті қабылдады. Ол елбасына өлі миссияның алдағы сайлау барысын байқауға сәтті түрде тіркеуден өткені үшін алғысын білдірді. Қазақстан қосымен бірнеше мәрте келіп үлгерген мәртебелі мейман сайлауға сақадай сай екендіктерін және ол бойынша алғашқы қорытындыларын 16 қаңтарда жариялайтынын жеткізді. Сізге әуелі Қазақстанның Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалығын Астанада оның саммитін өткізуге қолдау білдіргеніңіз үшін алғыс білдіремін. Сіз Қазақстанның барлық 20 жылдағы жетістігін бақылап келесіз. Бүгінде біздің қадамымыз демократияландыру жолын одан әрі дамыта түсуге арналып отыр. Президент бұл ретте өзінің тікелей бастамасымен елде көп партиялы парламентті жасақтау қажеттігіне тоқталды. Сайлаудың әділ, ашық және транспарентті өтуіне барлық жағдайды жасап отырмыз. Барлық қатысушы саяси партияларға теңдей мүмкіндік берілген. Олар үшін арнайы пікір сайыс ұйымдастырдық. Бұқаралық ақпарат құралдары болса, ақпаратты еркін таратуда, халықта пікірін емін-еркін білдіруде. Мен Қазақстанға келген сайын оның әрбір жетістігіне таңданыспен қараймын. Біз осында әуелі сіздің конституциялық кеңестің жаңа жөнінде сайлау өткізу туралы жасаған шешіміне вето қоюыңызды зор қуанышпен қарсы алдық. Бұл өте қажетті шешім болды. Себебі біздің миссияда сондағы сайлауды бақылайтын болады. Мәртебелі мейман мұнымен қатар алдағы сайлауда халықтың қалай белсенділік танытатынын және оның жолында атқарылып жатқан жұмыстарды өз көздерімен көріп тәнті болғанын жеткізді. Сайлау науқаны барысында Астанада қандай жұмыс жүріп жатқанын көріп отырмыз. Қазақстандық парламенттің көп партиялы болуын қуана құптаймыз. Бұл жыл нағыз демократияға бастайтын қадам деп білемін. Еуропа кеңесі парламенттік ассамблеясының басшысы Елза Пападимитриу да елбасына сайлауға дайындық барысында байқап үлгергенін айтып үлгерді. Өзі де әйел затынан болғандықтан алдағы парламенттен нәзік жандыларды көбірек көрсетпеген ұсынысын жеткізді. Елбасы мұны да құп көрді және үміткерлердің арасында олардың да еркін бәсекеге түсуіне қашанда жол ашық екенін атап өтті. Әр заманның өз сәулетшісі бар. Сол тұлғалардың біріне сізді жатқызамын. Сіз сәуір айында еркін әрі әділ президенттік сайлау өткізу туралы бастама көтердіңіз. Бұл жолы жаңа өзенде сайлау өткізу мәселесіне вето қойдыңыз. Нағыз көреген шешімдер деп бағалаймын. Осы жексенбіде әділ сайлау өтеріне сенімім мол. Мемлекет басшысының қабылдауында болған Литва ұлттық партиясының төрайымы Казмира Прунскене Нұрсұлтан Назарбаевқа әуелі елде жасалып жатқан зор игілікті істер үшін таңданысын жасырмады. Экономикасы қарыштап алға озған еліміз қазір жалпы ішкі өнімнің жан басына шаққандағы көрсеткіштерінің тмд елдерінің арасында теңдессіз үлгі көрсетіп отыр. Биыл біз тәуелсіздігіміздің 20 жылдығын атап өттік. Осы жылдар ішінде тамаша зор жетістіктерге жеткеніміз баршаға аян. Алғашқы жылдар жан басына шаққандағы ішкі өнім 700 ақш долларын құраса, қазір ол 11 мыңға жетті. Мен алдымен экономика сосын саясат деген қағидам үшін бір кездері көптеген батыс саясаткерлер сынға алған. Қазір ол өз мәнін дәлелдеді. Енді осы арқылы біз қоғамды демократияландыруға барынша күш саламыз. Қазақстанның тұрақты дамуы мен гүлденуі бізге ерекше үлгі. 20 жылда талай елді басып озды. Қазақстан алдағы бұл сайлауы арқылы да өзінің демократия жолындағы адымын нықтай түседі деп сенім. Сондай-ақ президент бірқатар тәуелсіз байқаушылар тобында қабылдап емін жарқын әңгіме өткізді. Олардың біразы Қазақстандағы осымен бірнеше сайлауға қатысып, бақылау жасасып жүр. Орталық сайлау комиссиясының дайындығы көңілімізден шықты. Саяси партиялардың белсенділігі жоғары. Бұқаралық ақпарат құралдары ашық ақпарат таратуда. Бұған қарап сайлаудың әділ өтетініне сенім білдіреміз. Сөз жоқ, елдің сайлауға дайындығы жоғары деңгейде. Қазақстанның демократияны дамытып, көп партиялы парламентке деген қарқынды қадамының белгісі бұл. Қалғанын алдағы бәйгеден көретін боламыз. Жігер Сәрсенов, Нұрлан Окаулы, Бақтыбай Шаханов, Қайрат Мақажанов. Хабар президент телерадио кешенінің көмегімен. Кеше кешкісін қалың көрермен орталық сайлау комиссиясының ұйымдастыруымен өткен парламент мәжіліс депутаттығына үміткер саяси партиялардың телесайысын тамашалады. Сайлауалды науқан аясындағы бұл шара елдегі саяси күштер арасындағы бәсекелестіктің жоғары деңгейде екенін көрсетті. Доданың қалай өрбіген және қай партияның телесайысы биіктен көрінгенін білу мақсатында отандық сарапшылардың пікіріне құлақ түрген едік. Когда у политической партии нет. Егер саяси партияның келтіріп отырған дәлелдері нақты болмаса, олардың ұсыныстары көңілден шықпаса, экономикалық және гуманитарлық сұрақтарға байланысты ұстанымдары айқын болмаса, тек қана қара пиарға, жалаңаш сынға жүгінсе, мысалы Қайсаровтың сөзіндей жанжалға негізделіп жатса, Тұяқбаевтың пікір сайысындай теле жүргізушімен жағаласудан әрі кетпесе, онда бұл саяси күштер бұрынғы деңгейінен аспай отыр деп айтуға болады.
жақсы осы теледебатты ұтымды пайдаланған Нұр Отан партиясының өкілі болды. Яғни Нығматуллин өзінің сөйлеген сөздерінде барлық істелетін жұмыстарды нақты цифрлармен негіздей отырып, нақтылай отырып, халыққа жеткізе білді. Нұр Отан партиясының көмегімен осы жастар көп жағдайлар жасалып отыр жастарға. Дипломмен ауылға жазғы каникул уақытында жастар жұмыспен қамтамасыз етіледі. Жалпы партияларының ұнамағаны ОСДП партиясы. Неліктен ол өзіне қойған сауалдарға, сұрақтарға нақты жауап бермей, сондықтан ұнамады деп ойлаймын өзім. Кешегі болған теледебатты өте орынды уақытында болған деп бағалаймын. Әрине, біздің 20 жылда жеткен жетістігіміз өте мол, оны дүниежүзі мойындап отыр. Пікірсайыс Қазақстанның бүгінгі сайлаушыларының алдында әркімге таңдау жасауды нақтылап айтып берді ғой деп ойлаймын. Әр қоғамда осындай бір өзінің орнын таппай жүрген адамдар болады. Кеше ғана осы Тояқбай мен Қайсаров мырзалар өзінің бетін ашып кездейсоқ әңгімелерге бас тартқанына біз әрине өкініп отырмыз. Жалпы негізінен ескіше сөздермен айтқандай, көзі соқырдан көңілі соқыр жаман деген ескі сөз бар қазақтың. Сондықтан осы мынау соқырлықты көрсетіп тұрған осы мырзалардың сөздеріне әрине бір есі саудан бірде адам келіспейді. Керек болса біздің еліміздің жағдайы төмен, кәдімгідей бишара ел деп айтатын сөздеріне қай адам келіседі? Тіпті керек болса экономикалық жағынан алсаңыздар, осы 11 мың ақш долларынан асқан бір адамның басына шаққанда кәдімгі табыстарды 13 есе өскен, мысалы осы жылдардың тәуелсіздік жылдарының ішінде осындай мысалы индикаторларды бүкіл ел біледі, бүкіл әлем біледі. Сондықтан осындай мырзаларға бүкіл ел болып, азаматтар болып айтқым келеді, осылардың істері де сөздері де дұрыс емес. Меніңше бір адам ешқандай құқығы жоқ, бүкіл елдің, мемлекеттің тарихи жолын кәдімгідей кесіп тастап, ол кәдімгідей бір сөзбен айтқандай түкке шабартқаны, оған ондай сөздерге, істерге біз жол бермейміз. Телесайыс барлық партияларға тең мүмкіндік берді, бірақ ең сенімді болып шыққаны Нұр Отан партиясы. Ақпараттық сараптама орталығының директоры Алексей Власов осындай пікірде. Ресейлік байқаушының айтуынша, телесайысқа қатысқандардың барлығы бірдей өздерінің шешендік өнерімен ерекшелене алмады. Әсіресе электоратқа Қазақстанның дамуы жайлы нақты көзқарасын жеткізе алмаған, тіпті кейбір партиялар басшылары өздерінің сайлауалды бағдарламаларының толық жетілмегенін байқатып қойған. Осы тұста Нұр Отан партиясы елдің экономикалық және әлеуметтік даму жолын нақты түсіндіріп берді, деді шетелдік сарапшы. Мен Тұяқбай мен Нығматулиннің арасында ымырасыз пікірталас болады деп күтіп едім. Бірақ нәтижесінде ол Тұяқбайдың қолынан келмеді. Неге Нығматулин бұл сайыста өзгелерден алда болды? Өйткен ол барлық айтқан сөздерін рет-ретмен жинақ түрде халыққа жеткізді. Оны өз атынан емес, бүкіл Нұр Отан атынан жеткізіп, президент берген барлық стратегиялық бастамаларды жайып салды. Сондықтан болар, ол нені қалай жасау керектігін білетін сенімді адам болып көрінді. Сонда бүгін Алексей Власов кезектен тыс парламент сайлауы бойынша баяндамасын ұсынды. Онда көп партиялы парламентті қалыптастыру, Қазақстан қоғамымен барлық саяси жүйені демократияландырудың жаңа сатысы болмақ делінген. Сондай-ақ баяндамада мәжіліске үміткер партиялардың сайлауалды бағдарламаларына да баға берілген. Оның ішінде жаңа өзенге арналған бір тарау бар. Сайлау науқанына дайындық кезеңі жайлы пікірін Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымынан келген байқаушылар да білдірді. Кешегі өткен саяси партиялар арасындағы пікірсайысқа қатысты жекелеген мамандар да өз пікірлерін ортаға салуда. Экономист Ғалым Байназаров кейбір партия өкілдері аса дайындықпен келмегені байқалды дейді. Бұл пікірсайыс саяси партиялар үшін өз бағдарламаларын ұсыныстарын жеткізетін үлкен мүмкіндік. Өкінішке орай кейбір партиялар қызыл тілге беріліп, бос эмоцияға берілген сөздермен шыққысы келді. Тұяқбай мырзаның біздің елде бірде бір отандық өнімдер өндіретін орындар жоқ дегені ақылға қонымсыз. Ол кісі біздің елде ұшақтар мен тікұшақтар, көліктер шығарылатынын білмейтін сыңайлы. Кеше эфирден көрермендерге ұсынылған партиялардың сайлауалды телесайысына тұрғындар өз көңілдерін толатындығын айтып, әр партияның бекіткен саяси тұғырнамасын талқыға салуда. Олардың әр партияның бекітілген саяси тұғырнамасы сан салалық қамтып, мемлекет іргесін мықтай түсудегі бастамалардың көңілге қонымды екендігін айтады. Теледебат арқылы барлық
партиялардың жетекшілері, өкілдері келіп, өз ойларын анық білдірді. Елбасымыздың өзі тікелей тапсырма берді. Ешқандай партия, ешқандай билік, сайлаудың науқанына, сайлаудың барысына қатыспасын, бәрі әділ өтсін деп, мен көзімше бәрі әділ өтуде қазіргі таңда. Ешқандай партияны қысым көрсетіп отқан жоқ. Кез келген партия өзінің ойын ашық түрде жеткізуде. Сондықтан бұл партия, бұл сайлау әділ өтеді деп сенемін. Я кеше теледебатты көрдім. Қалай болды? Теледебатта Нұр Отан партиясының жаңа Нығматулин өте жақсы төсөліп сөйледі. Қазіргі жағдайларды айтып, бірақ 2 минут деген нәрсе бұл асығыстық. Мұндай нәрседі асықпау керек, әрқайсына 10 минуттан, я болмаса 5 минуттан беру керек еді. Уақыты өте тар болды. Бұл деген нәрседі ешқандай асығысты қылмау керек еді. Өз басым, Нұр Отан партиясының жаңа басшысының орынбасары Нығматулинға ырза түйісті сөз айтты деп ойлаймын. Өз басым осы Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының мүшесімін, әуел бастанақ. Сондықтан сол партияға көңілім бұрылады, себебі бұл партияның істеліп атқан халықтың әл-ауқатын көтеру үшін, елдің экономикасын дамыту үшін, білім саласында, мынау денсаулық сақтау жүйесінде үлкен жұмыстар жасалуында елімізде. Осы 20 жылдың ішінде жасалып атқан іс-шаралардың барлығын Қазақстанның халқы көріп біліп отыр. Сондықтан да мен енді өзімнің ойым осы партияға қарай ықпалым бар. Ақты бірінші тур бойынша жасалған өздерінің сайлау алды пікірталастарында маған ұнағаны Нұр Отан партиясы мен Ауыл партиясының шырымдамасы көңілге қонды болды ғой деп ойлаймын. Осы әрбір сайлау кезінде біз көрмеген, естімеген жаңа партиялар шығып жатады. Ананы істейміз, мынаны істейміз. Қалпы айтатын болсақ, осы жыл бойы тек қана қағы сайлау кезінде жұмыс істемей, басқа уақытта да осы қазір біздегі Қазақстандағы әлеуметтік жағын қарастырып, демеу жасап, қарап жүрген партиялардың бірі ол Нұр Отан партиясы. Сайлау қарсаңында осындай пікірталасты ұйымдастыру өте жақсы болды. Кім кім екенін халық өз көзімен көрді. Әділет партиясы Қайсаровтың кесірінен өте жағымсыз әсер қалдырды. ОЗДП партиясы да және кейбір оппозициялық партияларда өз істерін көрсетті алған жоқ. Кешегі пікірсайыста Жармұхан Тұяқбай біздің халқымызды кедей деп айтқаны мені өте қатты ашуландырды. Ол халыққа неге бұлай тіл тигізеді? Өзі де Қазақстанда тұрып жатқан жоқ па? Халықтан өте алыс екенін көрсетті. Мен жалпыұлттық социалдық демократиялық партиясының тарапынан бірден нақты ұсыныс естіген жоқпын. Менің ойымша кешегі пікірсайысты оппозицияны жерлеу деп айтуға болады. Біздің оппозициямыз өте әлсіз екен біз бұрыннан да білеміз. Бірақ кеше Тұяқбай да, Қайсаров та, Қалиев те өз партияларын өз қолдарымен жерледі деп айтуға болады. Менің ойымша тек Нұр Отан партиясы өте жақсы жұмыс істей алады. Олар өз ісіне өте жауапты қарайды деп ойлаймын. Еліміздегі сайлаушылары ең көп өңір оңтүстік Қазақстан облысындағы 1016 сайлау учаскесі 15 қаңтар күні өтетін маңызды шараға сақадай сай керекті құрал жабдық материалдармен толық қамтылған. Бұл туралы оңтүстік Қазақстан облысы сайлау комиссиясы мәлімдеді. Осы облыстағы тілшіміз Әбдез Рахманұлының бейнематериалы. Шымкенттегі медицина колледжінде орналасқан үздіктердің қатарында саналатын 84-ші сайлау учаскесі бүгінгі дейін аумағындағы барлық сайлаушымен байланысып тізімді тағы бір рет қарап шықты. Сайлаушы учаскеге келген кезде партиялар, депутаттық үміткерлер туралы толыққанды мәлімет алады. 1131 сайлаушы шақырту алды. Мұндай жұмыстарды атқаруға еріктілер көмектескен. Сайлаушыларды түгелімен қамтып, шақыру қағаздарын таратылды. Сайлау туралы мәліметтер берілді және олардың толық құжаттары тіркеліп, нөмірлерімен олардың толығымен мәліметтері тізімге алынды. Сол мәліметтің ішінде өздігінен келіп дауыс бере алмайтындардың аты жөні мекен жайы да бар. Арнайы топ олардың үйіне бюллетен саласын жәшік алып барады. Бұл жолғы сайлауға дайындықтың өзіндік ерекшеліктері бар. Бюллетендер Шымкентте басылып, аудандарға уақытылы таратылған. Қар басып қалған асулардағы жолды тазалауға жергілікті билік көмектесіп, тау бөктеріндегі ауылдарға да бүгін бюллетендер жеткізілді. Облыстағы 1,211,000 сайлаушы қалай дауыс беретіні туралы хабарландырылған. Учаскелік сайлау комиссиясының мүшелерін бірнеше рет семинарға шақырып үйреткен. Учаскелік комиссиялардың бәрін оқытып жатырмыз. Оны бір рет тарату, одан кейін жинау бар ғой. Жинаудың да өзі реті бар.
сол үшін оның бәрін тез қалай жинап алу, жылдан санау, жұмыстарын бәрін өткіздіп. Облыстағы барлық сайлау учаскелерімен үздіксіз байланыс орнатылған. Сайлау күні ол жақтан әр 2 сағат сайын ақпар түсіп тұратын болады. Облыстық сайлау комиссиясының төрағасы өңірде сайлаудың ашық әділ өтуіне барлық жағдай жасалғанын айтады. Ал облыста бүгінгі күнге 11 шетелдік байқаушы тіркелген. Әбдез Рахманұлы Махам Сатып, хабар, оңтүстік Қазақстаннан. Қазақстанның халық әртістері, еңбек сіңірген қайраткерлері, өнер адамдары мен спортшылары 15 қаңтарда өтетін Қазақстан Республикасының парламент мәжілісіне депутаттар сайлауына міндетті түрде қатысамыз дейді. Өнер мен спорт саласында еңбектерін сіңірген қоғам қайраткерлері халықты сайлаудан тыс қалмай, еліміздің болашағын таңдауда өз үлестерін қосып, патриоттық борышын орындауға шақырды. Бұл өзімізге керекті не ғой. Мен кейгезде осы мені сайлауға бармай қойса, мен сізді сайлау өте деген адамдарға таңғалам. Біздің кезімізде сайлау дегенде оған біз тура өзіміз тура шапқылап жүгіріп, райондарға, совхоздарға қатан барып жүгіріп, өзіміздің концертімізге ойып, соған өзіміз сонда жұмыстеп жүргенімізді өзімізге сонда ғибрат көретінбіз. Сайлау деген ол үлкен жауапты жұмыс, соған қайсымыз болса да жұмыла барып дауыс беруіміз керек. Мен үшін әр сайлау өте маңызды. Сайлауда біз кімге және не үшін дауыс бергенді біліп, өз алдымызға мақсат қоямыз. Мен өмірімде әлі ешбір сайлауды жіберіп алған жоқпын. Сайлауға әрдайым ерте келемін. Дауыс бергенде ғана мен ол адамдарға ақылды саясат жүргізу, бар мәселелерді дұрыс шешу деген сияқты өз талаптарымды қоя аламын. Биыл сайлауға мен өз жанұяммен, екінші рет дауыс берейін деп отырған немереммен барамын. Өзім сайлауға міндетті түрде қатысамын, жанұяммен барып қатысамын. Мен үшін сайлау күні үлкен мереке деп ойлаймын. Өйткені халқымыздың келешегі, халқымыздың болашағы ел жаңағы азаматтарының қолында деп ойлаймын. Міндетті түрде мен сайлауға қатысамын. Құрметті отандастар, міне 2 күннен кейінгі болатын біздің халқымыздың тағдыры, еліміздің тағдыры болайын деп жатқан мына парламент мәжілісіне сайлауға бірнеше ондаған өнер азаматтарының атынан сіздерден өтініш қатысушыларыңызды өтінеміз. Отандық саясаттанушылар биыл сайлауға халық көп келеді деп болжап отыр. Мұның екі себебі бар дейді олар. Біріншіден, соңғы жылдар елімізде халықтың саяси белсенділігі артса, екіншіден, биылғы сайлау демократиялық қоғамды одан әрі дамытуға жасалған нақты қадам болып отыр. Яғни көп партиялы парламент құруға жасалып отырған бұл бастама халықтың қызығушылығын оятты. Қазақстандықтар елді экономикалық, әлеуметтік, саяси тұрғыда дамыту әр азаматтың қолында екенін саналы түрде ұғынып отыр. Болашақтың тұтқасын ұстайтын, ел келешегін тәрбиелеп жатқан ұстаз ретінде алдағы сайлаудың балалар үшін, тұрғындар үшін, ұстаздар қауымы үшін өте маңызды екенін білеміз. Дауыс беру арқылы біз болашағымызды таңдаймыз. Сондықтан барлық қазақстандықтарды осы алдағы сайлауға бір кісідей атсалысуын сұраймын. Өзім де осы сайлауға дауыс беруге барамын. Осы әрбір сайлау кезінде бізді көрмеген, естімеген жаңа партиялар шығып жатады. Ананы